Айда ханым, сіз мен жекеме шығыңызшы. Кешегі нотариус осыны, юрист осыны сұрады да, Алматыдағы үйлердің состояниясы қандай екен? Алматыдағы үйлердің состояниясы ужас, барып көрсін. Алматыда емес қой ол. Алматыда емес қой. Алматының облысы несі, как его, Жамбыл районы ғой. О, Ұзынағаш деген ауыл, Фабричный деген бір ауылдың түкпірлері ғой. Сонда Ұзынағаштан бір келіншекке алып берді, баласы ауру екен. Оның несі врачы неде екен, как его, ой, қандай еді анау ауылдың, ауыл емес, қазір әжептәуір қала болып қалды ғой. Чемалғанның алдында қандай қала бар еді? Мен Алматыны жақсы білмеймін, әпке, мен Алматының алдында қандай қала бар еді? Ой, тілім ұшында тұрмып тұрмын. Сол қалада оның баласының сол жерде врачы бар екен, жаңағы сол жерден Ұзынағаштан Анерге курсында. Есік Қордай. Жоқ, есік емес. Қордай емес. Чемалғанның алдында. Қаскелең. Қаскелеңде врачы бар екен. Қаскелеңде врачы бар екен ауру баласының. И сол жерде оған жаңағы массаж, сондай көп нәрселер жасайды екен да. Оған Ұзынағаштың бар бір түкпірінен алып берді бір жаман үйді. Сол кісі үйді сатып, мен Қаскелеңге көшем деген кезде қандай дөрекі сөздер айтып, ұрсып, қырып, үйіңді ап қоямын, егер сен соны сатып ауыстыратын болсаң деп, соған қандай не деген қоқаңлыққа көрсетті ғой бұл. Мен соны көрдім да, маған сол кезде қатты не болғандай. Бұның адам емес екенін көрдім ғой сол кезде. Әлі сата алмай сол үйде отырма сол апай? Білмеймін қазір білмеймін, не істегенін білмеймін, бірақ сата алмай отырған шығар, потому что именно соның үйіне біраз үйлерді бұл үйдің жартысын ғана жазып беріп, жартысын өз атынан жазып қойды ғой. Алғашқы үйлерді... Мұнанда миллиардты жеп отырып, сонда айландырған 100 үйді де өз атына аударып бермеген ба? Біраз үйді өз атына, жартысын өз атына, жартысын неге, сонда сата алмайтындай қылып, сонда істеп қойды ғой. Бұл пиздес болып тұр ғой, сонда халықтың ақшасына иемденіп. Әйелдің үйі сол жартысы сол кімнің, Ырысбаланың атында. Сол әйелге жаным ашыды да, жылады ол бейшара. Маған күніге деді неден Ұзынағаштан Қаскелеңге таксимен бару керек, баламды апару керек. Менің таксиге ақшам жоқ. Мен одан да сол Қаскелеңге осын сатып, осы ақшаға Қаскелеңнен үй алып алайын, өзіме бір сол ақшаға келетіндей. Сөйтіп баламды тегін жаяу барып тасыйын дегенге көнбей, қырып, жойып, қоқалмақты көрсетіп, сол үйді сатқызбай қойды. Ары қарай білмеймін енді, ол бұдан бір 2 жыл бұрын болған нәрсе, одан кейін мен хабарым жоқ. Бұл не көрсеткен жоқ ол үй алғандарға? Не көрсеткен жоқ бұл? Аналар отырып, бұлар отыр десе отырады, тұр десе тұрады. Вечер жасайсыңдар, маған анандай істеп бересіңдер, мынандай істеп бересіңдер. Ақша жинайды ана бейшаралар. Бұған алтынға ақша жинайды, жаңағы браслетке ақша жинайды, мойнына алқаға ақша жинайды. Міне сондай тірліктер болды ғой, бұл оңбағандық. Еще бір екі анандай бір әйел қайтыс болған, жаңағы еркек үй алған, бір несі, жаңа біреудің күйеуі қайтыс болған, тоже жетім балалар бағып отқан жесір әйел. Екеуі сол жаңаға сөйтіп араласып жүргеннен кейін қосылды да, солардың біреуіне, соларға білесіздер ме не деді? Одолжение жасады ғой, одолжение. Бопты біреуіңіздің енді ақыры екеуің қосылғаннан кейін екеуіңе екі болмайды. Анағандай үй берді ғой. Біреуін алып қойсам да болатын еді, бірақ тойларыңа сендерге подарок жасайын деп одолжение жасады ғой. Оның еркектің үйі көгеріп кетті. Енесі кеп, бірінші әйелін үйленіп кеткеннен кейін, бірінші әйелінің шешесі келіп, ана үйді түсіріп, бүкіл соседке шықты ғой. Көрдіңіздер ма? Көгеріп кеткен үй. Ана үйде бір таза жер жоқ, дуалының бәрі көгеріп кеткен, сонда үй алып берген. Ана еркек баласымен, 3 баласымен, ода 3 бала тұғын, 3 баласымен ана әйелдің үйіне көшкен. Үй алған әйелдің үйіне. Сонда сендер соның бәрін көріп отырсыңдар, я көрдік дейсіңдер да. Сонда
айтпайсыңдар көтеріп, ей тоқта, ол біздің беріп атқан ақшамызға сен не үшін иегелік қылып атсың деп. О, ана жаңағы кеше біреу айтты ғой, жалғыздың даусы шықпайды деп, жалғыздың шаңы шықпайды деп. Оны енді жаңағы мен лично өзім талай мәрте жаздым несіне. Оны білесіз ғой, банит етеді, өшіріп тастайды. Сондай ғой, мынандай бір несі бар, аудиториясы бар, сіз сияқты. Сондай адамдар шығармаса, біз сияқты простой адамдар қақтан шығарады? Мен мысалы аудиториямда жоқ. Ол негізі ойлаған жоқ, Айткүлмен, Дианамен жаңағы неғып кетеді деп, бұндай барып несін туалетін жуып жүріп маған әңгіме айтып жатыр деп. Соттың алдында ғана. Сауап болды. Потому что Диана сол тияқтан соттасып болғаннан кейін келді да, мен енді сөзін өтірік айтпай-ақ қояйын, мен февральдың 1-нен бастап Дианамен сөйлеспеймін. Біздің екеуміздің арамызда кішкене бір реніш болып қалды. Мен мүлдем Дианамен сөйлеспеймін қазір. Бірақ Диана Қазақстанда жүрген кезде, маған қолдау білдірген кезде осылай Рысбаламенен неғылды ғой, енді Рысбала маған қолдау білдіргенде ол өзімен өзі ізденді. Бірақ екеуміз ол Инстаграмда, мен ТикТокта осылай тапит етіп отырдық қой, халықтың арасында резонанс тудырып. Ол өзі Инстаграмын керемет жүргізетін аудиториясы бар қыз екен ғой бұрыннан. Бірақ маған да келіп айтатын, менің де заттарым, видеоларымды алып сырттап ақылдасып отыратынбыз. Кейін бір күні маған айтты, Айка, маған Рысбала қысым көрсетіп жатыр. Мен мына жерде жүріп күресе алмаймын деді. Маған көмектесесің ба? Шетелге барсам, жұмыс жасасам, қиналып кеттім. Уже мыналар маған жан-жақтан атака жасап жатыр, Рысбала арыз жазып жатыр деп. Сосын енді менің сөзімді сөйлеп, басына бәле тілеп алды ғой. Егер шетелге шығып ақша істегің келсе, кел, заодно жаңа күресерсің, заодно жаңа өзің әйтеуір күйеуің келсеңдер, нәпақаларыңды табасыңдар деп, біз декабрьдің нешіне келді олар? Декабрьдің бір жаңа жылға бір апта қалғанда ма келді ғой, бәріне көрсеттім ғой. Воскресенье күні күтіп алған едім. Содан кейін бірге тұрдық. Сол кездері айтты, адвокаты дастархан басында туған күнін құттықтадым мен. Туған күнін өткізді, кафеге бардық бірге. Көрсеттім ғой эфирларымда. Мен подписчиктерім білет. Мен көрмеппін. Сол кезде айтты маған Диананың Рысбаланың сол. Сіз көрмеген шығарсыз, енді менде отырмайсыз ғой сіз. Кімнің Диананың Рысбаланың адвокаты 2 миллион теңге ұсынып жатыр арызыңызда. Бұл Рысбалаға встречный арыз жазғанда кетіп қалған ба бір нәрсе? Рысбала бұған жазған, бұл оған жазған, короче, сондай бір нәрсе болған, короче, деланы арызын алсын деп жатыр, 2 миллион ұсынып жатыр деді. Мен күлдім. Как раз өздері Қазақстаннан жақында келген, жаңа қаражаттан қысылып жатыр, әлі жұмысқа, Диана жұмысқа кірді, күйеуі де жұмысқа тұрғыздым, мен екеуін де жұмысқа тұрғыздым, бесплатно за вакансия алған жоқпын, ешқандай услуга алған жоқпын, өзім тұрып атқан бір бөлмесі кухня, бір бөлмесі спальниге, қызым екеуміздің бөлмемізді босатып беріп, өзім кухняда жаттым, сөйтіп, екеуі де жұмысқа кірді, бірақ айлыққа ілінген жоқ. Сол кезде айтты күліп, Айка, бізге 2 миллион ұсынып жатыр, соны мен сосын алып алайымыз ба, ақшадан қысылып жатырмыз, келесі айға квартира төлеу, енді квартира төлеу керек қой екеуі де. Сөйтіп айлық қолдарына тиген жоқ. Дедім да мен күліп, сол әңгіме болды, қойды. Алсаңдар, албасаңдаршы дедім да мен қойғамын. Одан кейін мен оларға ренжіп қалдым. Олар бір тамағымды, асымды ішіп, менің сыртымнан жаңағы бір-екі шаруаларды бітірген, мені алдаған, көзіме тік қарап отырып, менің нанымды жеп отырып, маған өтірік сөйлеген, және кейінде менің сыртымнан өтірік айтты. Мен оған услуга бердім, за вакансия бердім, за бір нәрсе бердім деп. Сөйтіп мен ренжіп қалған, мен вообще араласпаймын қазір Дианамен де, байымен де, ешқайсымен. Бірақ Берлинде мен кіргізген клиникада жұмыс жасап жатыр әлі. Немістің туалетін жуып жатыр, дәл мен ұқсап. Қазір араласпаймын. 2 ай бұрын ғана айтты ғой сол нені. Туалетін жуып деп менсінбей. Одан кейін жаңа ойым бөлініп кетті. Рысбала, негізі Рысбала маған да басында маған айтқан ғой, какой-то баласының қайда осы Даудамайдың басы шыққан кезде маған айтқан. Естік Турцияда отырып, уровень мен аспандамын, сен жердесің деп. Мысалы, ешқандай образованиясы жоқ, ол ана нені педагогическийге түскен ғой неге? Как его?
педагогический емес Жүрсенов па соған түскен ғой. Оның бірінші курсында ұрсып қырылысып, оны шығарып жіберген. Содан кейін ол оқымаған. Жүрсенов па қандай не бар еді? Театральный. Жүргенов ша, Алматыда. Жүргенов па? Сондай бару бар Алматыда. Енді қараңыздар, енді қыздар, енді Диана өзі соттасып, өзінің жаңағы сотында жеңіп, мына қағазды шығартқызып берді. Енді Диананың соттан жеңілді. Енді ол қайта қозғайды ма, қозғамайды ма білмеймін. Бірақ ендігі қалған жауапкершілік, қалған жұмыс өздеріңізде, мына халықта талап етіп, оны жауапкершілікке тарту. Мне кажется, Диана енді бір соттан жеңгеннен кейін тағы да екінші рет оны сотқа беріп, тағы да іс қозғау деген тема болмайтын шығар. Или бола береді ма қайтадан? Қандай түрде не қылады? Болады, неге болмайды? Ана нені алған выписканың бәрін прокуратураға өткізсе болады ғой. Оны өзі де істемейді ғой, Диана. Сол заңғардың нелері. Сіздерме сол сұрайын дегенім да, енді соның бәрін жаңа доказать етті ғой, енді соны конфискация жасай ма, алып жаңағы жетпеген кісілерге соны қашан бөліп береді? Егер мына адамдар, которые үйлері дұрыс емес, жаңағы алған затын үндемей аласаған адамдар неге тез шықпайсыздар? Сол сіздерге жаңағы ұрыспағаның мүлігін бөлген кезде сіздерге де тиесілі заттарды толығымен алу үшін. Яғни жаңағындай ұзынағаш жақтағы кішкене ғана үйлерді алып бере салды ғой. Енді соны неғып үндемей тыңдап отырсыздар, арыздарыңызды тез жазып, ұрыспаланың үйін бөліске шығару керек та. Керек сияқтарын алып алуыңыз керек сіздер өздеріңізге тиесілі затты. Оны құр сотқа беріп қойып, арты не болады? Оны жаңағы түскен ақша тарам-таражға түскенде өкіметке өтсе де өтсін, мемлекетке не үшін өту керек? Соны бөліп берсін мұқтаж жандарға. Мемлекетке баратын бір чиновниктің қалтасына кетіп, жаңағы конфискация еткен Перизат Қайраттың машинасында бір чиновник айдап жүр, сол сияқты болмас үшін халық жаңағы прозрачность требовать етіп, бөлсін. Қаншама адамға мұқтаждан қаншамасы аламай қалды, соған бөлсін. Одан артығының бәрін ол үйлердің егелерінің бәрі қалай айтсам екен, образованиясы жоқ, анандай, в общем, қорқытып тастаған олардың бәрін. Иә, енді ол кісілер енді бәрі қазір қорқытатындай ұрыспаланың қауқары да жоқ қой. Уже дайын еткен шықсын барлықтары. Өзі көреді ғой, даже білім болмаса да үйінің қандай неде екенін түсініп отқан шығар енді сол кісілер. Мына сіз мені тыңдаңыз, мысалы да Ырыспалада қазір миллиардтаған ақша бар. 4 еркекті жалдайды да, қалталарына 100 мыңнан 400 мың салады да, қазір жаңа заявление жазған үйге жібереді. Ол жерде мысалы несовершеннолетний кәмелетке толмаған, оның арасында ауру баласы бар, әйел тұрып жатыр да мысалы. Оның үйінде еркегі жоқ. И соған барып жаңа қоқаң-лоққы көрсеткен кезде ол сол заявление жазады деп ойлайсыз ба? Жазбайды ол. Қараңыз, қоқаң-лоққы жасайтындай қазір состояниеде емес Ырыспала деген. Оның жаңағы қауқары жоқ, былтырғы қауқары жоқ, уже доказать етіп жатыр көбейген сайын, оның қауқары жоқ уже. Бұрынғыдан шыға алмай қалды, көріп жатсыздар. Ол не істеуі қазір билікке де ыңғайлы Ырыспаланы ары қарай унитазға сливать ете салу билікке де ыңғайлы. Енді билік осыны мысалы көрмей отыр ма? Соттың өзі көрді сол нені. Достар, бір минут, ана төбедегі асыны сөйлетейікші. Айда ханым микрофон сөйлеңіз. Сөйлемесең шығарам сені. Сен Тоқаевтың, Ырыспаланың жендетісің, не кажется. Сөйлейсің ба? Сөйле. Все. Мен бір ауыз айтсам бола ма? Айта беріңіз. Мен есімім Назерке, мен бұл жерге сіздерді ешқайсыңыз танымайын, білмеймін. Мен просто оқырманыңыз көп болғасын, мына кісілер ауру бала жайында айтып жатқасын кіріп отырмын. Мен де ауру баламен жүрген анамын, маған бізге көмек керек болып жатыр. Астанада 2 ана квартирада жатып, балаларымызды емдетіп тексертіп жатырмыз қазір. 25 жыл болды мен инвалид баламен келатқаныма. Ешқандай мынадай айтып атқаныңыздай қорлар, нелер көмектеспейді, барлық айтады, біз баспана алып береміз дейді, текке болды. Мен 16 жылдан бері Алматыда глазной институтқа бір диагнозбен апарып баламды. 16 жылда алған нәтижем, баламның бір көзінен айырылып отырмын. Екінші көзі 2 метрден ғана көреді, очкимен көреді, бірақ бұлдырап көреді очкименде. Ал енді басында киста бар. Мен қазір не істерімді білмеймін. Денсаулық министрінің алдына ақ үйге барыңыздар. Балаларымыз ауырып жатыр ма?
қанша барып болдық. барып алдына жатыңыздар, халықты көтеріңіздер. Сіздерге халықтың қалтасы, денсаулық министрі, білім министрі емес. Осындай алаяқтардың кесірінен олардың жұмыстарын, жауапкершіліктерін жойып отырсыздар сіздер. Көрдіңіздер ме? Осындай Ырысбала Икранбай секілді алаяқтардың кесірінен халықтың қалтасынан сұрап отырып. Денсаулық министрі десе, мынау ауру мүгедек балдарымызға көңіл аудармайды. Аудармайды. Біріккен ұлттар ұйымына жазамыз дедік, жазыңыздар деді бізге. Болды, жазыңыздар. Қай денсаулық министрі? Мен мынандай болғанмын, балапан. Менің әпкем Айназарова айтты, Ажар Гинаятың біз анау бір танıttың кезден бері келе жатыр мен мысалы үшінге. Ешқандай қорда көмектеспейді, фондта көмектеспейді. Мен фонд көмектесуге міндетті емес. Министр баласына қарау керек барып. Соны алуларыңыз керек. Түсінесіздер ма? Әдейі осындай итпен құстарды арамызға жібеді міне. Баламызды мүгедек қып қойды ғой олар, наоборот емдейміз деп отыр. Наоборот мүгедек сіздер өйстіп жылап шығасыздар да, сіздер өйстіп жылап шығып, міне, сіздерді жүрегіміз ауырып, миллиардтаған ақшамызды, берген ақшамызды жегізіп отырмыз. Қанша халықтың миллиардтаған ақшасына алаяқтарға жегізуге себепкер болған. Енді болса жауап бермейтіндер, жазбайсыңдар. Үй жоқ, күй жоқ, үй алған қатындар. Отырсыңдар маңырап, Ырысбаланың сөзін сөйлеп. Біз Ырысбаладан үй алған емес. Ешкімнен үй алған деген жоқсыз, түсініп отқан жоқсыз. Сіз проблемаңызды негізінде мемлекет шешу керек. Сіз сияқты 100 ана бар, 1000 ана бар, миллион ана бар, Қазақстанда. Оның бәрін қайырымды қорлар жасамау керек. Оның негізінде мемлекет жасау керек. Сол үшін бюджетке біз салық төлейміз. Сіздер соны түсінбейсіздер да. Сол мемлекет жасасын, мемлекет берсін деп біз айтып болайын, біз мемлекет жасасын, берсін деп айтып жүріп, сонда жүріп, неге мемлекет бермейді? Потому что бүткіл халық болып жиналмайсыздар да, бірігіп, бірге заявление жазбайсыздар. Әр ана жерде айғайлап жүреді. Түсінген, ортаға осындай қорларды кіргізіп, осы қорлар жиып отыр. Негізінде бұл үлкен мәселені мемлекет шешетін мәселе да, бүткіл дүние жүзінде осындай әлеуметтік жағдайға тар адамдарды мемлекет қамтамасыз етеді. Оны ешқандай қор ортадан кіріп делдал болмайды. Оған уже халық ақша төлеп қойған. Біздің халықтың кінәсі өз талапшыл боламағанымыздың кесірі. Мемлекеттен сұрамаймыз да, құрсын деп сосын бір Ырысбаларға ақша беріп, соларға көмек сұрап қызамыз. Акиматтың өзі де уже ұялмай жаңағы қарекетке бар, анда бар, мұнда бар дейді. Мемлекет көмектесу керек. Мысалы, бір көмектесесің, екі көмектесесің, кім көмектеседі ондайға? Ешкімнің қалтасында ақша жоқ. Оны үлкен қараңызшы, апай қараңыз да, біз халық болып отырып та, бір адамның, екі адамның проблемасын шешерміз. Ал бізде миллиондаған бала ауру. Көрдіңіз ба? Осындай қорлардың кесірінен, мысалы үшін біз қазір 100 адамға Ырысты армиясыменен қор жинап, ақша жинап баспаналы қыламыз дедік та, біз 1000 жаңағы үйдің ақшасынан айырылып отырмыз. Түсінесіздер ма? Біз осы жерде қордың бәрін жаптырып тастап, мемлекеттен талап етсек, мына Ырысбаланың жаңағы 9 миллиард ақша берген халық, осындай ақшаны қалай бердіңдер? Атсалысып отырдыңдар ғой. Дәл солай атсалысып отырып, мемлекеттен талап етіп, көшеге шықсақ барлығымыз үй жоқтың құқығын қорғап, біз қазір қалтамыздан үй жоққа ақша бердік, ал бәріміздің басымыз бірігіп, мемлекет ештеңені істеп бермейді, халықты мемлекет қолдамайды, біз көтіп келе жатырмыз. Сіз кімнен сұрап жатсыз енді? Сонда кімнен сұрап жатсыз? Кім көмектеседі деп ойлайсыз? Қарызданып, кредиттерді емдетіп келе жатырмын 25 жылдан бері. Енді түсініп жатырмыз енді, бірақ сіз өзіңіз сіздің ойыңызша сіздерді тыңдадым, мен де айтып болайын. Жоқ, енді сіз сіздер айтып жатсыздар, қорларды жабу керек деп. Жабу керек қорларды. Ешқандай қорды жаба алмайсыздар, өйткені бүкіл министрдің бәрін жабамыз. Билік содан пайда көріп отыр, биліктің өзі. Биліктен талап етіңдер. Ашсыңдар ма, билікке барыңдар. Балдарың ауру ма, билікке барыңдар. Қордың бәрін жабамыз, жаптырамыз, түсініңіздер ма? Халықтың қалтасы сендерге банкомат емес. Билікке барудан қорқасыңдар, көшеге шығудан қорқасыңдар бәрің, саясатпен араласпайсыңдар, бірақ халықтың қалтасындағы ақшамен араласасыңдар. Саясатқа араласып, керек па биліктен барып тартып алыңдар. Жаптырамыз қорларды сендерге. Халықтың қалтасы сендерге немене, банкомат па? Билікке бір салық төлейміз біз. Одан қалса қорларға береміз. Одан қалса қорлар арқылы мыналарға жем боламыз.
көшеге шығыңдар. Балаларыңның жаңағы мұқтажсыңдар ма балаларың денсаулығына? Миллиондап шығыңдар. Қанша саяси белсенділер жатыр. Бір саяси белсендінің сөзін сөйледіңдер ма? Сендер үшін отталып, сотталып атқан. Сендер үшін қамалып атқан. Сендер үшін өліп кеткен. Соны айтам. Осы сендердің кесірлерің, осы сендердің кесірлерің мүләйімсіп отырасыңдар да бала шағаңды көрсетіп, жүректі ауыртып, сосын амалдың жоғынан береміз біз садақамызды. Бірақ біздің садақамызды мынандай итпен құсқа жемтік қылып отырсыңдар. Жиыстыңдар халыққа қолдарыңды жаюды. Бар Тоқаевпен жаңағы нелерге жайыңдар. Сонда халық неге чиновниктардың жұмысын біз істеуіміз керек? Біз билікті сол үшін сайландық. Біздің осындай мәселелерімізді шешін деп. Неге біз оларды арам тамақ қылып, жаңа Дубайдан, Европадан үй алып бағамыз, өкіметтегі чиновниктерді, солардың жұмысын біз атқарамыз. Не үшін? Айтыңыздаршы. Сол тікелей жұмысты билік істеу керек қой. Мына кісі мен түсінген жоқпын. Кімнен сұра деп тұр сонда? Маған узбор ашып бер деп тұр ғой бұлар. Узбор ашып бер деп тұр. Үйренген ғой соған. Мына жерде біреу отырып узбор ашады. Мен тек қана саяси белсенділерге узбор ашады екем. Менің баламның болашағы үшін күресіп, түрмеге түсіп жатқан саяси белсенділерге ғана ашамын. Ал ол саяси белсенділерге мемлекеттің тарапынан ешқандай көмегі жоқ. Қысым болмаса, осы зұлым жүйе қамап жатыр саяси белсенділерді. Түсініңдер ма? Ал сендерге міндетті мемлекет бар. Түсіндің бе? Мемлекеттен барып сұраңдар. Бәрін көшеге шығыңдар. Бастарында баспана жоқ па? Көшеге шықтыңдар. 5 бала тудыңдар ма? 7 балана бағып атсыңдар ма? Жесірсіңдер ма? Қолдарыңда мүгедек бала бар ма? Көшеге жаппай миллиондап шығыңдар. Түсіндіңдер ма? Тоқаев ұрлап атыр миллиардтарды. Ырысбала ұрлап атыр миллиардтарды. Айткүл, сіз мысалы цивилизованный странада, Европада, Германияда тұрдыңыз. Қазір неде тұрып атсыз? Голландияда тұрып атсыз, е? Сіз сол жерде мысалы егер кішкене жан-жағыңызға қарап сол жердің адамдарымен аралассаңыз, мысалы сіз уже білесіз, ол жерде ешқандай қор жиналмайды. Ауру балама оны государство, оның лечениясында оған бүкіл жаңағы несінің бәрін государство жасайды. Операция жасайма, мысалы біздің Қазақстанда операция жасау үшін қор жинайды. Баласын шығарып, неге жаңа Инстаграмға, ТикТокқа шығарып, халықтан ақша сұрайды. Ал мысалы цивилизованный страналарда, мысалы демократический цивилизованный страналарда ондай жоқ. Операция керек па? Қымбат операция. Мысалы 200 000 евроның операциясы керек па? Сол государство төлеп береді. Мысалы. Мемлекет жасайды. Оның бәрін государство бала тулама. Европада бала тулама, бітті ол туылған күннен бастап. Қазір 1 минут. Давайте кезекпен сөйлейміз. Сіз ғой, тоқтай тұрыңыз. Мен айтып кетейінші енді. Сіз бізде мысалы саяси белсенділерге неге айтып жатыр? Саяси белсенділерге иындарын алып алған, документтерін алып алған, удостоверениесі жоқ, жұмыс істеуге мүмкіншілік жоқ. Соны айтып кетейінші. Жаңағы әйелге мемлекет көмектесу керек. Сол айтайын деп айта беріңіз. Енді мен де соны түсіндіріп жатырмын ғой. Өкімет беру керек. Өкімет сол келіншектің қазір ақша сұрап тұрған келіншектің проблемасын өкімет шешіп беру керек. Министр здравоохранения шешіп беру керек, мысалы. Халық емес. Өйткені біздің жаңағы сондай әлеуметтік жағдайға кететін ақшаның бәрі көріп атсыз, Европада жүрсіз. Сіз үйі жоқ адамдарды көріп атсыз ба? Үйі жоқ адамдар жоқ. Тек қана үйі жоқ адамдар бар, айда үйі жоқ адамдар бар, бірақ олар сол өмірді өздері қалаған. Бірақ оларға мемлекеттің тарапынан тегін ыстық тамақ, баспана, емделетін өмірін жаңағы түзейтін орындар және айына 1200 евро қаражат бөлініп отырады. Осы елдің азаматы болғаны үшін. Олар өздері сол жаңағы қиын өмірді таңдағандарда. Сондайлар бар, бомждар бар бұл жақта, көп өте бомждар. Қазір Германияда, мен Голландияда көрген жоқпын. Германияда көп, Францияда көп. Бірақ олар өздерінің жаңағы ақберім ау, қант самапсың ғой? Тәп емес қой. Мемлекеттің тарапынан оларға көмек беріп жатыр олар.
енді бұл ондай бар жақта. Мен шыққанда да көрген жоқпын, бірақ Германияда бар, Францияда бар, Италияда бар. Рысбаланы біледі екенсіз. Сөйлей беріңдер, достар, айтпасын. Иә, Рысбаланы біледі Қандай екенсіз ғой. кетіп Естіп, қазір Айка микрофонды өшіріп тұрсың ба? Рысбаланы біледі екенсіз ғой. Рысбаланың жаңағы Ақтаудағы несін білесіз ба? Жер учаскесін. Иә, Жаңағы несіне арналған. Сол туралы айтылмайды да, соның жаңағы не деді, отдых, туризм үшін алынған жерлер қанша мың гектар. Соны айтылмаған. Дубайдағы үйлер, оның қаншама үйін жаңағы мен ойлаймын да, ақыр осылай соттатты ма, бәрін талан-таражға салып, халыққа бөліп берсін. Ол бекер соттатқаннан жаңағы не пайда? Конфискация жасасын үйінде бәрін. Мысалы, қазір сөйлеп болдыңыз ба? Мысалыға кімнің өткенде бір тойда, өзінің тойында ма есімде жоқ, бір тойда Мақпал Жүнісоваға 5 миллионның бриллиантын подарок етті. Егер Мақпал Жүнісова білетін болса, егер ол қазір мынау нені көретін болса, мысалы осы жаңағы осы қазіргі мынау эфирді көретін болса, естетін болса да, ол келіп ана 5 миллиондық бриллиантты бетінен лақтырады. Ол кісі жүрген жерінде қолындағы бриллиантын шешіп бере салатын адамда, оның жетім жесірлердің аузынан жырып алып оған бриллиант таққанын естетін болса, ол кісі әкеп бетінен лақтырып жібереді. Мысалы, сол кезде 5 миллионның бриллиантын тағып отыр да, сол жетім жесірлердің ақшасы ғой ол. Соған жұлдыздарға подарок етіп жатыр. Бренд сумкалар подарок етіп жатыр. Бренд киімдер подарок етіп жатыр. Мысалы да, жүрген жерінде алтын бриллиант подарок етіп жатыр. Оның бәрі мынау жетім жесірлердің ауру балдары бар, әйелдердің, еркектердің ақшасына алынып жатқан зат. Соны мына жұлдыздар естісін, мен әдейі айтып жатырмын. Естісін. Мен Мақпал Жүнісоваға үндеу жасаймын. Ана бриллиантты алыңыз да әкеп бетіне лақтырып жіберіңіз Рысбаланың. Потому что ол жетім жесірлердің көз жасына алынған заттар ол. Жаңа дұрыс айтасыз. Иә, әр бала, әр семьяны отбасыны неге шығарған кезде, эфирге шығарған кезде видео салып, бәрін жылатып, еңіретіп, жаңа көрсетпе бала шағамды десе көрсетіп, өсіп қалған подростық қыздарды көрсетіп, олар мектепте буллинг көрді. Оларды мазақтады. Қанша семья одан қиналды. Біраз уже өсіп кетті ғой қазір. Жаңағы жоғарғы оқуына, оқу орындарына, жұмысқа шығып кетті. Соның бәрін көріп өтті солар. Сол семьяларға анау жинаған ақшаны әр семьяның хотя бы 20-30%-ін қазір қайтару керек бұл. Оңбағын. 20-30 түгелін қайтарсын. Неге 20-30? Мен ойлаймын. Енді қалғанын өкімет алатын шығар, білмеймін ғой. Өкімет алатын шығар. Өкімет алса да оны чиновниктерге өздері бөліп алады да, ол халық требовать ету керек қой. Ана жаңағы сіз айтқан әйелдердің бәрі бірігу керек қой, бір жақсы өмір сүргісі келсе. Жаңағы жатып алмай бір берген кішкене ғана дүниясына мәз болмай. Алсын жаңағы жақын больницаға жақын жерін жағдайын жасап. Даже Мерей ма? Мерей сіз ба сіз? Иә. Көрмей жатырмын. Мерей сіз ба? Иә. Даже қалаған жерлерінен үйді әперген жоқ қой. Құқың жоқ сенің қай жерден үй алам деп айтуға құқың жоқ деп. Мен таңдаймын үйді деп. Мен қай жерден алып беремін, сол жерге барып тұрасың деді. Негізі бұл жиналған ақшаға, әр отбасыға жиналған ақшаға. Алматының BI групп деген несі бар ғой? Сол үйлерден 4 бөлмелі, 5 бөлмелі үйді алып беруге ақша жиналған мысалы. Әр отбасыға, Алматының қақ ортасынан. Мен деген райондардан, мен деген жаңа ЖК-лардан үй алып беруге. Оның доказательства бар ғой, иә? Ой, енді шықты ғой мені, шықты. Иә, осы шықса мынау 3 айлығы бар ғой. Негізі мынау 23-ші жылғысы уже мынау Чимкенттен алып берген не таблица бұл. Чимкентте көбісі кімнің туысқандары. Кім еді? Рысбаланың. Алматыдағыларға алып берген, вот солар ешкім емес оның. Поэтому оларға 7 миллионның, 11 миллионның, 10 миллионның, 13 миллионның үйлерін алып беріп атты. Бәрінің үйін... Соншалықты мынандай ақша түсіп тұрып та. Мынандай ақша түсіп тұрып, мынандай ақша түсіп тұрып, ешқайсысына құқылық берген жоқ қой. Қай жерден алып берген үйіңізді? Айда ханым қараңыз, жоқ, мынанша ақша түсіп тұрса, кішкене Құдайдан да қорқып бір 30-50 миллиондық алып берсе болады ғой, да? Мына 200 миллион түсіп тұр да.
Сондай кезде 7 миллион теңгелік үй әперу деген вообще ашкөздік қой. Бұл түк көрмеген қатын екен ғой да. Көрмеген, түк көрмеген өзі айтып отыр ғой мойындап. Түк көрмегем деп. Ол өзі бизнес жасап алған ғой. Бизнес жасап алғанда жаңағы әдемі нетіп кішкене үй бергенде қалтасына бәрін салып отқан кәдімгі бизнес қой мынанікі қызыл. Жоқ, біреудің үйіне расходты аз қылып жасайды. Әшейін біреудің үйіне үйіне барғанның өзіне қой құр қолы бармайын ят қой дейсің ғой. Мен дастархан жасап, бір шама 5000 теңгеге дастархан жасады ғой деп, сол 5000 теңгеңді алып барасың ғой, например, деймін да. Обал емес па? Мынанша ақшаны халық беріп тұрғаннан кейін, халықтан ят болады, халықтан обал болады деп хотя бы бір дұрыстау үйлер әпермей ма еңсесін көтеретіндей. Бұл ашкөздігі соншалықты әр үй алған адамдар бұған алтындар етті. Қасындағы көмекшілеріне алтын подарит. Сонда қасындағы көмекшілердің алтын алып қойып отқан ғой бұл. Сенің бұл жерде ешқандай нең жоқ, еңбегің жоқ. Бұл менікі алып кел бер ана бағана берген алтынды деп, ана үйде видеоға түсіріп алады ана көмекшілері. Үйден шыққаннан кейін ана көмекшілерінің алтын алып қойған ғой. Көрмеген жерден шыққан көрінеді ғой, из грязи в князи дейді ғой, жаңағы содан бәрі көрініп тұрады да. Ана алдында сол мен Күлімкөз туралы айтқан кезінде бір журналистке Күлімкөзді шақырып не берді ғой. Сол Күлімкөзге звондайыншы. Кластасыма ше. Күлімкөз шықты ғой солардың бір журналистеріне, өзінің туыс нелеріне. Бір журналистерге былтыр білесіңдер ма, шығып интервью берді ғой Рысбаланың несі армиясы. Күлімкөзде Рысбаланың жаңағы 100 үй алғандарының біреуі деп, бір екеуін шығарып сөйлетті ғой Рысбала. Сол біреуі жеңгесі жаңағы Күлімкөз. Біреуі жеңгесі болса қарсы не бере ма оған? Қарсы берген жоқ, сөзін сөйлеп менің сөзімді жоққа шығарды ғой. Биыл да қарсы бермейді шығар оған. Енді шындықты айтпаса өзі сотталады ғой. Мен оның үйін сыртын Берлинде отырып ақ көріп алғам. Қазір ма суреттер шығар? Қай күні сөйлескенімізде пост шығарам дедіңіз ғой. Сіз пост шығарсаңызшы, сіздің аудиторияңыз үлкен. Пост шығарыңыз, ол жаңа үй алғандар көреді оны, тыңдайды. Сіз мынандай пост шығарсаңызшы, заявление жазыңдар. Сендерге сол қай уақытта мысалы әрқайсысына 10 күннен бір апта. Оны мен юристке айтып қойдым. Бірақ мен ақылдасып жатырмын, ол айтып береді. Айтып бердім, не қандай мәселе жайында қалай. Сөйтіп олар заявление жазсын, сонда ана ақшаларыңды қайтарып береді десеңдер деп айтсаңыз, мысалы, сондай пост шығарсаңыз, олар сол кезде жазуы мүмкін. Атақ олар әлі қорқады. Жаңа анау кім Диана бар ғой, Диана. Қыздар, негізі, давайте осы мәселені 23-нен кейін қалдырамыз. Негізі менікі саяси эфир. Мен ондай саяси эфирге де көп айтатын нәрсем бар. Бірақ сіз енді шетелде отырсыз, мен бала шағам бар деген сияқты, жұмыс істеп жатыр деген сияқты. Сәл не қыламда, бірақ не туралы айтайын, қаңтар туралы айтайын. Алматыда тұрам. Өз көзіммен көргем. Өзім мысалы баламды үйден шығармай тығып отырдым. Почему? Потому что нанға шыққандарды атып атты. Нанға шыққандарды атып атты. Сондай видеолар бар ма? Жоқ, видео жоқ, бірақ нанға шыққан адамдарды атып, алып кетіп, аяқ қолдарын неғып. Мен оған өзім свидетельмін. Көзімен көргем. Мысалы, ана неден келген, Россиядан келген ОДКП-ның орыс нелері, жаңағы орыстар автоматпен әшейін ерігіп көшеде кетіп бара жатып, ерігіп домдардың арасында терезеге қарай автоматпен оқ атқандары бар, мысалы. Ол қаңтардікіне мен өзім куәгер болдым. Ол орталық көшеде ғой, сіздің айтып жатқаныңыз жоқ. Орталық көшеде емес, кәдімгі Алматының любой жерінде сондай тірліктер болды. Нанға шығып кеткен адамдар өзіміздің көршілеріміз болды. Нанға шығып, нан іздеп, нан болмай қалды ғой еш жерде. Магазиндердің бәрі жабылды. Сол кезде нанға шыққандарды қол аяқтарын бұрап алып кетіп атты. Неге? Жаңағы полицияға да. Соларды апарып, әшейін просто нан іздеп шыққан адамды алып кетіп, қамап жатты ғой. Сол террористерді бүткіл жаңағы бейбіт ешқандай террорист жоқ ол жерде. Иә, міне. Міне ОДКП келді, ОДКП-ның несі армиясы келді, міне солар террористер натуральный. Қара халықты атып атты просто. Атып атты, алып кетіп атты. Мен өзім мысалы баламды байлап отырдым үйде. Так, Гүлдана сөз берейік. Гүлнараға сөз берейік.
Біз Аида ханым кезек-кезек сөйлейге, іштеріңіз толып қапты ғой. Гүлнара, сөйлеңіз, ұзақтан бері үнсіз отсыз. Мариям ханым, сөйлеңіз. Сөйлемесеңіз шығарып тастаймын, апай астында 24 адам күтіп отыр. Мен андай ғой, негізі Аида негізі көтеріп отыруға болады, бірақ құрылтайдың алдында мен саяси эфир болғаннан кейін бір Рысбаланың проблемасын айтып, мына жақта біздің құрылтайымыз, партияларымыз жолда қалып кетеді. Сондықтан мен 23-нен кейін Құдай қаласа кірісеміз Рысбалаға, мына құрылтайды өткізіп, мирный митингті өткізіп алайық. Сосын ол міндетті түрде сотталады, міндетті түрде жауап береді, оған еш алаңдамаңыздар. Так, мынау аты кім мына жоғардағы? Сөйлеңіздер кезекпен, Мариям ханым. Амансыздар ма? Саламатсыз ба? Иә, бір жағынан мына Аиданың кіргені дұрыс болды, өйткені біз көп, оказывается, кім туралы білмейді екенбіз. Өйткені біз онымен абсолютно не интересовались, но бірағында Фейсбукте бір шықты скандал, конечно. Бұла жаңағы вообще негізінде айтқан кезде, неге шығарып тастайсың ба? Айтайын дегенім былай ғой, вообще бар ғой, біздің елде өте қызық нәрсе да барлығы. Осындай үлкен жаңағы көлемде афера жүріп жатыр да, бірағында бізде жаңағы соны бәрін тексеретін органдар, прокуратура, бас прокуратура бәрі үндемей отырғанына мен күлгім келеді да бір жағынан да. Өйткені біз деген вообще біз мемлекетпіз бе, мемлекет емеспіз бе? Мұндай үлкен жаңағы сыбыс шыққан кезде действительно жаңағы АФМ болсын, енді не болсын алдында тексеріп жатыр деді ғой. Соның бәрін тексеріп нету керек, бір нәтиже шығару керек. Бірағында мына мен ойлаймын, что мына кім Мерейдің айтқаны, мына негізінде мына сол үйге ақша жиналған адамдар мына таблицаны алып, примерно қандай периодта соның фамилиясы мен несі қойылды, жаңағы видеосы, и қанша ақша түсті, примерно соны числосына дейін тауып алу керек та, сол периодтікін. И өзінің атынан жаңағы не жазу керек, арыз жазу керек. Осындайдың уақыттың ішінде, мысалға маған, мне оказывается 50 миллион менің халық маған жинап берді. Ол ешқандай Рысбалаға жиналған жоқ, маған жиналған ол ақша. Значит, менің ол меншігім, менің ақшам деп заявление беру керек та, сол ақшаны талап ету керек. Өйткені егерде іс ашылып ертең бүкіл жаңағы нелердің барлығы арестке қойылса, дүние мүлігі конфискация жасалынып жатса, аукцион арқылы, сатылу арқылы ертең өздерінің жаңа ақшаларын талап ету үшін сол спискте кіріп отыру керек. Өйткені ертең жаңағы бәрін қазірден бастап заявление бермесе, ертең ол спискта болмайсыз, ол ақшаны алмайсыз. Мысалға сізге 15 миллион үйін алып берді ма, бірағында сізге сол жолы 50 миллион жиналса, оны 35 миллионды талап етуші сіз жаңағы не болуыңыз керек? Зәбірленуші, зәбір көруші жаңағы 35 миллионға. Солай жазып барлықтарым не кажется жаңағы не беру керек? Арыз жасау керек. Сол кезде өздерінің ақшаларын ала алады деп ойлаймын. Әйтпесем конфискация жасалынады да, ішкі талап етушілер список болмаса, пострадавших нет дейді да, бүкіл барлық соманың барлығы мемлекетке өтіп кетуі мүмкін. Сондықтан жаңағы дұрыс айтылып отыр. Сол жаңағы адамдар, үй алған адамдар өзінің периодын тауып, заявление жазып, нетсін, қанша жиналған көрініп тұрады ғой, мына по банковским не ақшаның несі, движениесі. Сол бойынша сөйтіп талап ету керек. Сол кезде өздеріңіздің ақшаларыңызды ала аласыздар. Өйткені ол Рысбаланың жаңағы жеке жиналған жоқ, ол сіздің видеоңызды қойды, сіздің атыңызды айтты, значит, ол сіздің ақшаңыз болып саналады. Сіздің ақшаңыз болып саналғандықтан, сіз соған талап етуіңіз керек сол ақшаны. Сол. Диванный критик. Жоқ, ол деген емес, обычно жаңа уголовное дело ашқан кезде жәбірленуші болады, и соған жаңағы талап етуші сомасын решение шыққаннан кейін соны қайтарылсын дейді. Оны кейін конфискация жасалу общий суммадан үкімет нету керек, қайтарылады.
Сондықтан жаңағы заңдық жағынан үндемей отырмай, действительно талап етіп ақшаларыңызды алыңыздар. Сол мен айтайын дегенім. Бесполезно емес, очень даже полезно. Мариям ханым, сосын басқа ақшаларының барлығын компенсация жасап, жаңағы ауру балалардың денсаулығына, мысалы үшін жаңа 1180 бала белый кровьпен ауырып жатыр деген бар ғой тізімі. Соларды емдетуге аударылу қажет деп жазса болмай ма халықтың ақшасы ол деп? Жоқ, оны істемейді, оны олай ешқашан да істемейді, өйткені министерство жаңағы здравоохранениеға миллиард ақшалар бөлініп отыр. Просто жаңағы ана әйел кірді ғой, жаңағы действительно аналар талап етіңіздер, министрлікке барыңыздар, айтыңыздар, қанша так осы жолы бюджеттен қанша сізге аударылды, оның бәрі ақшалардың бәрі қайда. Вообще негізінде конституция бойынша даже 18 жасқа дейінгі балдардың жаңа дәрілерінің бәрі тегін болу керек. Бірақ та біздің халық өздері жаңа талап етпейді да, участковыйлар жазып берсе рецептпен кете береді. А так негізінде талап ету керек. Рецепт бесплатный болу керек. Бүкіл даже любой аптекадан барып за счет государства бесплатный не береді, рецепт береді. Сол бойынша 18 жасқа дейінгі балдардың дәрілерінің бәрі тегін болу керек. Ол конституциядағы не еді, статья еді. Көбісі соны талап етеді. Мысалы, сіздер больницаға жатқан кезде сіздерге айтады ғой, тегін салады ол оның бәрін. Сол сияқты. Ол жаңағы ол бөлінбейді, стационар или амбулаторный деп. Конституцияда бәр балдарға 18 жасқа дейінгі дәрілер тегін болу керек. Сондықтан жаңағы әйелдер талап еткен кезде портал арқылы талап етсін. Негізінде ауру балдарымыз бізде қарамайды дейді, бірақ да өздері талап етпейді. Талап етіп миллиардтар бөлініп жатыр. Бүкіл министерство здравоохранениеде сол ақшаларға емдетсін. Ал жаңағыдан мысалға бүкіл не бар ғой, сіздің айтқаныңыз, мысалға конфискация жасалынып, бүкіл мемлекетке жаңағы өткен дүние бар ғой, ақшалар, олар сразу бюджетке түседі. Бюджеттен перераспределяется уже дальше. Оны прямой ешкім неге жаңағы ауру балдар емес, жаңағы бюджетке түскеннен кейін кіріс болып түседі да, потом шығыс болып жаңағы нетеді, әртүрлі жаңағы нелерге бөлінеді. Ол заң, целевое направление олай істемейді, ешқашанда бөлінбейді. А так министерство здравоохранения керемет деген закуптар бар, білесіздер ма? Керемет дәрілерді закуп жасап жатыр. Миллиард жаңағы теңгелерге. Миллиард жаңағы нелерге жіберіп жатыр. Мысалы, өздерінің балдары ауырып қалған кезде, даже өздерінің туыстары ауырған кезде квотаны алып шетелге жіберіп, жаңағы сразу самолет сан авиациямен даже ұшырып, емдетіп, өздері сөйтіп жатады ғой. Сол сияқты халықтың баласын, әр баласы да солай өту керек. Заң ол деген, ол заң. Просто біздің халық талап етпейді. Просто жаңағы осы жерден жаңағы тикток ашады да, қайыр сұрайды. А енді бұлай қайыр сұрауға болмайды негізінде. Потому что 1 июльден бастап білесіздер. Жаңағы егер де сіздер жаңағы қайыршылықпен нететін болсаңыздар, оған статья бар. Өйткені жаңағы мешіттің алдындағы нелердің барлығы кстати, қуып атқанын сол ана. Отырады қайыр сұрап отқандардың бәріне штраф салып қуып атқаны сол. Өйткені жаңа заң нетті. Не деп айтады? За бродяжничество ма? Сондай деген бір заң шықты. Имейте в виду, штраф. Өздері халықты сондай қайыршылықтың деңгейіне түсіріп, қаржылай қиындық туғызып алып, заң шығарып жүрме енді. Салта, Айка сөйлесейінші дейсіз да, маған тіркеліп, гостқа заявка тастаңыз, сонда келесіз. Тіркелмегенсіз ғой сіз маған, мен сізді көтере алмаймын. Маған тіркелесіз, көтерем. Енді жаңағы кісі сол әбден үйренген ғой осы қоғамда, жаңағы сбор жинап, үй алып, сбор жинап, жаңағы бала емдетіп та, достар, халықтың қалтасы сіздерге банкомат емес, ең оңай. Бәріміздің басымызда баспана жоқ, бәріміздің балаларымыз ауырып жатыр. Неге бір мезетте барып талап етпеске? Талап етсек, бұлар береді. Онсыз да жеп жатыр. Ана былтыр мысалы үшін денсаулық министрі 8 миллиардты жеп қойды ғой. Еркектердің
шейка маткасы, не дейді, рак шейка маткасына 8 миллиард ақшаны жеп қойған. Сол осы біздің балаларымыздың денсаулығына бөлінетін ақша. Біз сұрамағаннан кейін бұлар еркектердің шейка маткасын тексереміз деп ақша бөліп тастаған квота. Көрдіңіздер ме? Скринингтен өткіземіз деп. Ал біз келеміз де халыққа келіп сұрай береміз, халыққа келіп сұрай береміз. Халық онсыз да жаңағы сіңіріс шығып кедей болып жатыр. Мыналардың жауапкершілігінің барлығын, үкіметтің жауапкершілігін мынау блогерлер алып алды да, қайырымдылық қорлары алып алды да, аналар өздерінің жауапкершіліктерін ұмытты. Үкіметтен талап етеміз. Жаңа біз айта беріңіз, Мария ханым. Бұл жерде бар ғой, былай да бұл халықтың түсінбейтіні, ойлайды қазір мен сбор жинап, ақша нетіп, жинап алып, баламды емдетем, бүйтем, сөйтем дейді. Бірақ та сіздің өміріңіз бар ғой, ол ешкім гарантия бермейді да. Мысалға, сіз мысалы инвалид баланы туғаннан кейін, сіз до конца ол баланы мүмкін одан бұрын кетіп қаласыз да, өліп кетуіңіз мүмкін, инвалид балаңыздан бұрын өліп кетуі мүмкін. Бұл жерде ертең балаңыз сол кезде сіздің артыңыздан өлу керек па? Бұл жерде сондықтан дұрыс жүйені құрып алу керек. Мына халық әлі түсінбей отыр. Дұрыс жүйе, ол жаңағы жалындырмайтын, әркіммен жаңа қор болып, сбор жинамайтын, ол жүйелі түрде сіздің балаңыздың автоматты түрде жаңағы балаңызды, допустим, жаңа өзінің реабилитационный центрге 4 ай сайын бару керек па? Келіп тұру керек. Дәрісі кем положено ма? Ана жаңағы участковый келіп, дәрісін тарсылдатып беріп, қолыңыздың жаңа қағазыңызды алып, қолыңызды алып кету керек. Не операция керек па? Жаңа плановый плановый операцияңыз, оған прям порталыңызды дайындап, самолетіңізді дайындап, егер біздің елде ондай специалист болмаса, сол жаққа бір шетелге жіберетін клиникаға дайындап, сіз ешқандай жалынып ештеңке істемеуіңіз керек. Соны түсініңіздер. Ол жүйелі түрде қойылса, мысалға ертең сіз өліп кетсеңіз де, мана балаңызды до конца жизни жаңағы қорғайтын мемлекет болу керек. Сол мемлекет. Мысалға мына Жылкерованың баласы, Жылкерова қайтыс болды ғой, бірақ баласы за бортом қалмау керек. Ол деген жүйелі түрде ары қарай мемлекет он должен заботиться. Оның өзінің положенный, ол инвалид па, фамилиясы тұрма, бүкіл жаңа министерствоның списогінде. Он положен нәрсесін, әкесі, шешесі тірі ма, тірі емес па, ала беру керек до конца. Өйткені ол сол балаға арналған жаңағы дәрі, сол балаға арналған ем болды ол жерде. Сондай болу керек. Соны жүйелі түрде қоймайынша бізде мынандай былық жаңағы бола береді. Мына жақтан блогерлер ұрлайды, мына жақтан жаңағы министерство ұрлайды, мына жақтан мемлекет жаңағы өзінің несіне қамқорына ала алмайды. Сіздер түсініңіздер, ол бүкіл проблеманың барлығы жүйеде да, жүйе дұрыс қойылған кезде өмірлеріңіз барлықтарыңыздың өзгереді. Сағат сияқты жұмыс істеу керек. Жүйе. Ол деген құрметті Қасым-Жомарт жаңағы Назарбаев деп, құрметті Қасым-Жомарт Тоқаев деп ешкім отырмау керек. Жаңа тиктоктан обращение жасап. Ол жаңағы ол сағат сияқты жұмыс істеп тұру керек. Емі келіп тұру керек, дәрісі келіп тұру керек, пособиясы, пенсиясы келіп тұру керек. Оған ешкім қатысты болмайды. Ол деген қойылған сағат сияқты жүйелі түрде істеліну керек. Соны түсініңіздер, оны істеу үшін бүкіл жүйені өзгерту керек. Көп сөз өткір сөз дейді. Енді көп сөз болса да болмаса да халықтың алдына шығып ақиқатты айтып жатырмыз. Бірігуіміз керек, шаруа жасауымыз керек. Ертең балаларымыз, біз кетіп жатсақ та балаларымыздың өмірі ары қарай жалғаса беретіндей қоғам жасауымыз керек. Söyle. Бар ғой, негізінде жақсылықты еш көрмегенде, жаңағы мысалға сен Айка көріп жатсыңдар ғой, мысалға сіздердің жағдайларыңызда любой келіп басыңыз ауырса, врач келіп барып, негесе жағдайыңыз жаман болып тұрса, келіп сразу психолог сөйлесіп, ол положен нәрсе. Оны жаңағы Нидерландтың, Голландияның немесе сол елдің президенті Айкаға барып, ана нетіңдер, или сен құрметті Нидерландның президенті менің басым ауырып жатыр деп айтпайсың. Ол саған жүйелі жаңағы положен нәрсені келіп уже істеп жатыр да.
ол уже қойылған нәрсе. Біздің бар ғой, халық бар ғой, ешқашанда ондай жақсылықты көрмегенде, поэтому сенбейді. Бәрі астына ол өтірік. Жаңа содан кейін блогерлерді айтып қанша шұқып көрсетіп жатсың неше күннен бері да ұрлығын. Жоқ, ол дұрыс емес. Ол деген халық жинап берді, оны садақаны сұрамау керек. Сондай бізде бар ғой, ондай қалай айтсам екен, жаңағы саяси даже сауат емес, бұнандай обычный да сауаты аз, жаңағы бір қараңғылықта қалып қойған дәрежесі төмен адамдар сияқты иногда былай есіп қарасаң. Өздеріңіз ойланып қараңыздаршы, ол сіздердің ақшаларыңызды жинайды да, бірақ өзіне қолданады да, жаңағы прямой адресатқа сіздер жіберген жаңағы балаға немесе анаға бермейді. Ол уже ұрлық, ол уже қылмыс. А сіздер соны қылмыс деп көрмей, ой, андай мындай деп отырсыздар. Ол дұрыс емес. Айтасыз, жаңағы менің ойымды айттыңыз да, жаңағы біз қазақ отырып ойлаймыз да, жаңағы иманды болып біреуге көмектесіп, осы менің жолым ашылып кетсін. Көбің ойлайтын, менің жолым ашылып кетсін, осыған берейін деп бересіздер да, солай. А екінші қолыңызбен сіз қылмысты көзіңізді жұмып қарап отырсыз. Сіз мемлекеттің чиновниктердің қылмыс жасауына сіз жол жасап беріп отырсыз. Сол Рысбаланың қорына көмек ақша салып, жаңағы Алла тағаладан бір рахымшылық аламын деп ойлайсыз да, екінші қолыңызбен сол мемлекеттің тонап жатқан чиновниктерді көзді жұмып қарап отырсыздар. Негізінде ол жаңа мемлекет қамтамасыз ету керек. Мысалы дамыған елдердің бәрінде де жаңағы өстіп ақша жоқ болса, ауру баласы болса, басқа шетелге барып балаларын сүйремейді. Мен де мысалы қаншама көрдім, кетіп баратасың демалысқа, балаларын Турцияға алып баратады. А Турцияда бір баланы емдету үшін жаңағы қаншама сбор ашасыңдар да, анаға. Ол сбордың өзіне қанша уақыт жинайсыңдар, отырып алып балаларыңды жаңағы неден көрсетіп, жаңағы ауырып жатқан балаларыңды мына TikToktан көрсетіп, Instagramнан көрсетіп, жылатып, аңыратып, олар ауырып жатса да бәрібір сіздерге мысалы оларға тыныштық керек қой. Жоқ, сіздер жаңағы ешқандай приватность жоқ, бәрін көрсетіп, бәрін айтып, ақтарылып қоғамға шығасыңдар. Содан басқа халықтан ақша жинайсыңдар. Қанша уақыт кетеді? 1 ай, 2 ай, ол уақытта балаңыз уже емделу керек. А мемлекет не қарап отыр сонда? Осының бәрін қарап қой. Мемлекет барып, жаңағы ауру баланы ана жаққа барып емдетеді, оның трансферына қаншама шашайды ол бала. Ал неге соны мемлекет Астанадан, Алматыдан, тек Астанадан емес, бүткіл 19 қалама, облыста соның әрбір жерден мықтылап тұрып медициналық орталық жасаса, содан ешбір ауру баланы қандай несімен, барлық оборудованиесімен, бәрімен шетелден мамандар әкеп, практика жасап, солардың бәрін сақадай сайғып жасаса, ешбір ауру бала шетелге барып емделмейді. Ұялмай даже Өзбекстанға да жібересіздер. Өзбекстан бізбен озып кеткен жоқ, оның қазба байлығы жоқ, бірақ сол Өзбекстанға барып балаларыңызды сүйрейсіздер. Неге? Бұл мемлекеттің жұмыс жасамаған кесірі. Біздің ақша салыққа кетеді. Жаңағы ненің денсаулық министрінің туфлиына кетеді, сумкасына кетеді, сонки брендовый да, соны көре-көре сіздер көздеріңізді жұмып, жаңағы бір-бірінің проблемасын шешесіздер. А егер елде мықты медициналық орталықта салынса, Алматы мен Астана бүткіл қалаларда, райондарда салса, ешбір ауру бала уақытын ұзартпайтын еді ауырғанын. Оны ешқашан барып жаңағы шетелге барып сүйреп, сол жақтың еліне ақша салмай, өзіміздің елде сол емделетін ақша қалатын еді, түсінесіздер ме? Бізде жаңағы бұл жүйенің жұмыс істемегеніне біз көзімізді жұмып, жаңағы бірдеңке болса сбор ашып бер, бірдеңке болса жаңағы өмірін көрсет, жаңағы қорларды өздеріңіз жаңағы жаңбырдан шыққан саңырауқұлақ сияқты көбейтіп жатқан өзіміз қоғамбыз. Өйткені біз мемлекеттен сұраудан қорқамыз да, сондай қорлар арқылы өзіміз шешкіміз келеді проблеманы. А негізінде ол миллиардтаған бала жатыр ғой, ауырып жатқан, миллиардтаған қазақ жатыр үйсіз, мыңдаған да. Соның бәрін біз қалай шешеміз қоғам? Біз уже жаңа ұлттық қорға ақша беріп қойдықпыз ба? Біздің қазба байлығымыз қайда мысалы? Қазба байлығымыз, нелеріміз, шикізаттарымыз қаншама? Біз өте бай елміз, бірақ 20 миллион халыққа үй бере алмаймыз, не емдете алмаймыз. Сонда мемлекет не үшін керек? Мүмкін бәріміз жер жақтан қор ашылып, өз проблемамызды өзіміз шешіп отырайық па? Сондай Рысбала сияқтылар жаңағы өз шемішкенді өзіне қуырып беріп отыр да, соған еще астында табынып былтыр деген жаңағы қаншама әйелдер жабысты, осы помню эфирлерде жаңағы қылышсыз кеп, бәріқтар кеп, соғылып бәрі. А биыл что-то тып-тыныш, көздері ашылған ғой деймін уже. Сондықтан жаңағы нетіңіздер, қалай дейді, сұраңыздар, жатпай енді ана Құдайға шүкір мына үйді берді, осыған да тәуба демеңіздер, барасыздар қайтадан арыз жазып, қанша ақша сізге тиесілі сұрап жұлып алыңыздар. Әйтсе сіздерге ешкім тарелкадан алып келіп бермейді. Тем более мына билікпен. Бәріміз өзіміз өмір үшін тырысуымыз керек. Айта беріңіздер.
Дұрыс айтасыздар қыздар. Мен бүгінше күндікке отырдым қыздар. Бір екі рет айғайладым, тамағым ашып отыр, мына қонақтарды кіргізейін. Астында ше 24 адам отырсыңдар, тіркелмей отырсыңдар. Бәрі ұрыс баланың несі, ұрыста армиясы. Анақта 1,5. Сосын халқым ұрыс баладан давайте отписка жасайықшы бәріміз. Кімдер тіркелген? Отписка жасаңдар да ол. Сәлеметсіз бе? Мен ешкімге тіркелген емеспін. Мен өкіметке деп атсыздар ғой, өкіметке жүгінбеймін да, қарамаймын да. Мен өз балам туралы өзім бағып. Телевизорыңызды жай қойыңызшы. Мен осы кезге шейін жаңағы не дейді андай ақша береді, өкімет бәрі торлап жатады ғой, жаңа не деп айтушы еді? Жоқ, пособие емес, жоқ. Мына жаңағы отбасы төмендерге береді ғой, айспы дегенді алған емеспін. Елдің бәрі алып, мысалы документ торлап жатады. Мен де көп бала анамын, 5-6 емес, одан да көп мен. 6-дан да көп балам, оның санын айтпай қой, Аллам бергеніне шүкір. Біз жолдасымыз екеуміз тырнақтап жинап, өзіміз осы үйді жеткізіп, басында временка болды. Кейін жайлап қосып, мінекей шүкіршілік Аллаға. Осы кезге шейін өмір сүріп келе жатырмыз Қазақстаннан, бірақ өкіметтен бір жаңағы бірдеңе бер, мешітке барып алақан жаю деген болған жоқ. Басында бір екі көмектесті, бардық, қарасақ ит алған түлкі ұқсат жаңа береді. Енді әркімнің несі шығар, оған топырақ шашпаймын. Енді кезінде басына келген кезде түсінбеушілік болды, бардық, алдық, көп балалы ана ойбай алыңыз дегенге. Сөйтсек оғанда жаңағы не жинайсың, документ жинайсың, үйіңді кеп көреді, үйтеді, бүйтеді. Ой, ең соңында қойдың, өзім жұмысқа кіріп алдым, осы балаларымды айтып бағып келдім. Былтыр 5-ші қызымды осы енді өзіміздің үйдің турайынан подвоз келетін жерден жаңағы мектепке баратын. Жаңа енді 40-пен келдім дейді, бала қызымды қағып кетті таңғы 7-де 12 сентябрь кезінде. Енді бізде жаңағы жұмысқа барып келді, сол күн сұранып қалғам, онда өмірімде басыма түскен жоқ. Сосын барып көріп, больницадан сөйтсек реанимация жатыр екен. Енді реанимация жатқан баланы енді өлдіге санайсың ғой, бірден жаңағы сауып кететін, әр емес, бер емес. Сонда давлением көтеріліп 200-ге шығып, сонда мен айтамын да, қазіргі мысалы осы милицияларға мен осы көңілім толмайтын. Сол кезде мен өзім айтады да, барып сен маған қағаз әкеп бер дейді. Мен сауаттылығым жоқтығыма, или сол жерде жаңа мен пайдаланып тұрғаныма, қазір мен өкінем да. Сонда 3-ші этаж ба, 4-ші этаж ба, не помню, сол төменге түсіп, сол баламның бірінші жаңа қабылдап алған врачқа барып, баламның несін беріңізші, жаңағы милициялар сұрап жатыр десем, тәте сіздің басыңыз жұмыс жасамай жатыр қазір, мен ол қағазды бермеймін. Сол келген милиция, біз шақырттық, сіздер емес дейді да, келіп біздің қолымыздан алсын, өзінің міндетін атқарсын. Мен өзім міндетімді атқарып отырмын. Сіздің қызыңызға қарапайым жаңағы мына не дейді, гипсті қойып атқан кезде наркозбен беріп қойып атырмыз дейді да. Соны мен түсініп тұрған, ұғып тұрған жоқпын ғой. Мен наркозбен гипсті салып тұрған, мен біліп тұрған жоқпын шындығын айтқанда. Ана өзім деген арпалысып балам, мен не Құдайға не жаздым, қалай болып кетті, бұл қызым қалай, жан сақтау бөлмесін, не бір түрлі ойға кетесің ғой, мен Құдайға не жаздым деген сұрақтар келеді. Өзім басыма солай келді. Солай болып жаңағы қатты қиналдым да, сөйтіп қайтадан барам ғой, жаңағы сөйтсем тәте сол звондап атқан неге беріңізші дейді да маған. Сөйтіп бердім, сөйтсем, ой бер, анасы ол, анасына беретін ақым бар. Мен өз міндетімді атқарып, анасының бас жұмыс жасап тұрған, давлениесі 200-бен жүр деді. Мен давлением өлшеп кетеді, айтпайды ғой өзіме, давлениеңіз көтеріліп тұр, мына дәріні ішіңіз, тіліңіз астына қойыңыз деді. Қоймаймын, түкіріп тастаймын, есілдетін жаңа бала болып тұр, зарылдап жылап тұрмын. Сол кезде барып басымнан қиылып кетті. Қазір мысалы аяққа тұрып кетеді деп біз сендік. Оның 6 баласы бар екен. Мен одан да баламның көптігін білет. Мен осы Алматы қаласында осы шет жағында тұрам. Бірақ сөйтіп тұрып менен жаңағы енді сондай кешірім беріп тұрған кезде иттік жасап кеткенде әлі не қылам да, күйінен бірақ бір Құдайға салып қойдым. Балам аяққа тұрған жоқ. Қазір инвалидский коляскада бірінші группада қыз бала ғой, отыр. Қаратпаған жерім қалып отырған жоқ. Анағанда апарам. Енді сіздер айтып отырсыздар, өкіметтің берген ақшасын алу керек. Өкіметтің беріп атқан ақшасын қайдан алуымыз керек? Мен басында өзім 6 баламен мен күміс ақшаны 25 мың алып отырдым.
25 мың алып отырдым да, Алматыда қалада тұрған кезде 25 мыңды алып отырдым. Қалайда біз келдік, Алматыны үйді сатып алдым, үйді алған кезде Талгарский болып өтті. Қазір барлығыңыздар білесіздер Талгарский қалай екен. Талгарский облысына өтті да, мен жаңағы қызымды, ең соңғы қызымды босанған кезінде алтын алғаға тапсырыңыз, документіңізді апар тапсырыңыз деді Россиябезден. Сол мен апар тапсырдым да, 16 мыңға түсіп қалды. 25 мың теңге ақшам 16 мың болып қалды. Көбейет деп документті тапсыртқызды да, бірақ 25 мыңға көбейген жоқ. Менікі 16 мың. Мен соны дәлелдей алмай қанша жүрдім, білесіз ба? Сонда бүйтіп айтты ғой Россиябезде. Талғардағы отырған Россиябезде 181. Сол жердегі отырған кісілер айтты, барып сіз Чимкентіңізден сұраңыз, сіздің Чимкентіңізде 25 мыңға беріп отырғанша жиналып отырған нелер деді ғой. Сол байлардан сізге түсіп отыр. Ол өкіметтің ақшасы деген мен дәлелдей алмадым. Қане кімнен дәлелдейміз? Айтыңызшы. Мен ол дәлелдеу үшін кімді сотқа берем, қалай жүрем, шекте бала шағам қалып кетеді ғой. Мен жұмыс жасауым керек, балдарыма қарауым керек, тамақ істеуім керек, өкіметтен ақша ал дейсіз. Ал қараша оғанда көндім, тастап кеттім. Жарайды, мойныңызға қарыз, о дүниеге арқалып ешкімді не қылмайды, кетпейді ғой. Тастап. Енді қазір баламды мен кешегіде екінші операциясын аяғында темірін алдыруға соны бардым. Жаңағы документті туырладым. Ойбай, тегін дейсіздер. Қанша қаражаттым кетті ғой? Тегін ешнәрсе жоқ, бізде медицинский дамымаған. Медицина дамымаса да, дамыса да, біздің мемлекеттен ұлттық қордан ақша бөлініп отыр. Бірақ ортадағы отырған, денсаулық министрі жымқырып, сіздерге бөлінген, барлығыңыздың, енді сіздің балаңыз мүмкіндігі шектеулі болып тізімде тұр, сіздерге бөлінген ақшалардың бәрін құйтырқы әрекеттермен жаңағы еркектердің жатырын емдейміз, бірдеңе шірдеңе қыламыз деп әр жерден жұлып алып жатыр. Сондықтан мына мемлекеттің басындағы отырған ұры қарны біз жоюымыз керек. Біз үкіметтің Назарбаев пен Тоқаевтың кландарын режимді құлатуымыз керек. Түсінесіздер ме? Режимді құлатуымыз керек, төбедегі отырған. Негізінде бәріне бөлініп отыр. Оның мен сізге дәлелді түрде айтайын, мен әлеуметтік қызметкер болғанмын. Мен осы осал топтағылардың құқығын қорғағанмын. Менде 2 пациент болды, пересадка органов. Біреуі Астанадағы бас прокуратураның жиені, бас прокурордың жиені, біреуі қарапайым қазақ, Шымкенттің қарапайым қазақ отбасының баласы, Асан Үсен деген егіз баланың біреуі военный служащий болып, серьез печень болып, біреуінің бүйрегін ауыстырды, қарапайымныкін бүйрегін ауыстырды, ал анау прокуратурада істейтін бас прокурордың жиенінің жүрегін ауыстырды. Екеуінде бірдей пересадка органов, дұрыс па? Органдарын ауыстырған. Олардың дәрі-дәрмегін тағайындау, оларға қажетті дәрі-дәрмекті тағайындап жеткізіп беру, бөлдіру ол менің міндетім. Мен әлеуметтік қызметкер болдым ғой поликлиника, олар менің учаскімде. Сол кезде екеуіне де бірдей ақша бөлініп отыр. Жаңағы туысқаны барға 2 миллион 180 мың теңге ай сайын. Сондай теңгенің дәрісі бөлінеді. Мынаған да сондай бөлуіні керектігін, бұған өте бөлінген негізі ақша. Бірақ фарм контроль арқылы каша-маша болып, бұл балаларға өзіне тиесілі дәрі жетпей, бұл бала 3 айда өлді. Мен сол кезде қырылысқанмын. Ал анау кімнің баласына, даже не только дәрі-дәрмегін, пәленшенің баласына, оған үйіне арнайы спорт зал және тренер дайындап берді. Мемлекеттің есебінен. Түсініңіз ба? Бізде ақша бар, бізде ақша бөлінеді, бірақ ұлттық қордан бөлініп жатыр, миллиардтары бөлініп жатыр. Жолмен келіп, бүкіл жауапкершілігі бар органдар, мекемелердің барлығы, бастықтардың бәрі, оның ішінде жаңағы поликлиниканың главврачта отыруы мүмкін, фарм контрольдегде отыруы мүмкін, дәрі-дәрмекті бөліп отыратындар. Осының бәрі халықтың сауатсыздығы, халықтың талап етпеуі. Мысалы үшін, мына баланың ата-анасы да қарапайым ата-ана. Просто ол бас прокурордың туыстары болып тұр. Мамалары, мен үйлеріне кіріп шығып барып жүрем ғой, тексерем ғой барып, не керек, не жоқ, барып контроль алып тұрам аптасына 2 рет. Қарапайым адамдар, қатты білімді адамдар емес, заңды емес, бірақ оның туысы болды. Оған мемлекеттен жүрегін ауыстыруған үшін мемлекеттен тиесілі бүкіл жаңағы бөлінген дәрі-дәрмектің, бала деген мынандай шауып жүр қазір.
Ол ана 17-ші жылы, 18-ші жыл мен 17-ші жылдары болған уақытта мен Қазақстанда кездесу жұмыс істеп жүргенде. Ал ана бала қайтыс болып кетті, егіз баланың бір сыңары қайтыс болып кетті. Оған дәрі дәрмекті бөлген жоқ, потому что ол ешкімі жоқ жоғары жақта. Оның ата-анасы да ізденді, мен де іздендім, ол да ізденді, басымызды тауға да ұрдық, тасқа да ұрдық, бірақ берген жоқ. 3 айдан кейін өлді де кетті. Егер дәл мынаған бөліп атқан дәріні бізде мемлекеттің басындағы отырғандар ұрламай, әр адамның өзінің қажеттілігіне жеткізіп отса, жеткізетіндей ақша бар бізде. Бөлініп жатыр. Бірақ денсаулық министрінен бастап ұрылар. Түсінесіз бе? Ана жерден бір жулат, ана көп балалы анадан бір жулат, инвалидтен бір жулат, қариядан бір жулат, 3-ші топтағы мүгедектен бір жулат, солай жұлып, сөйтіп байып отыр олар. Поликлиниканың жаңа главврачы да оның ішінде бар, директорлер де бар, мемлекеттік поликлиникалардың бәрі қазір жекеменшікке өтіп кетті. Бұның барлығы жекеменшік поликлиникалардың бәрінде аптека бар. Жаңағы мемлекеттен бөлінген тегін дәрі-дәрмектің бәрін алып, аптекада сатып жатыр. Сосын ертең мен оның барлығының ең жоғары жағында жекеменшік жаңағы поликлиникалар, жекеменшік школалар, жекеменшік садиктердің жоғары жағында бір депутат отыр. Түсініңіздер ма? Аудан депутаты, жаңағы облыстық депутат, анау Шымкентте мысалы үшін 4 аудан болса, сол 4 ауданның бір депутаты болады, например. Сол депутаттың сол өзінің шекарасында міндетті түрде бір жаңағы емханасы болуы мүмкін, ақылы мектеп болуы мүмкін, ақылы балабақша болуы мүмкін. Бұл депутаттарды, бұл министрлерді бәрін өзгертуіміз керек. Біз мемлекеттің ішіндегі реформаны жаңартуымыз керек, Тоқаевтан бастап. Түсінесіздер ме? Бұлар система былайынан халықтың ақысымен жан жақты білімнен де бізден ақша ұрлап жатыр, денсаулықтан да, экономикадан да, дамудан бәрінен жаңағы даже банктегі жаңағы пособия барлығынан көп ақшалар бөлінеді, бірақ жол жөнекей схемамен жеп отыр. Сондықтан халық үкімет бермейді демеңдер, үкімет қай уақытта береді? Жаппай шығып сұрағанда береді. 10 қатын барамыз. Мен мысалы үшін маған статьямен жұмыстан шығарам, көтіңді қыс деді. Мен сол құқығын қорғау үшін күрескенмін. Сен өз еркіңмен кет, өз еркіңмен кетпесең, мен сенің үстіңнен статьямен шығарам жұмыстан деді. Мен сосын 19 жыл өз еркіммен жұмыстан кеткен қызбын. Потому что коррупцияның көкесін көрдім мен. Тегін дәрі-дәрмектер беріледі, алады да специалист еткізеді мемлекеттен, бірақ ол мұқтаж адамға бармайды. Бір жылда, мысалы үшін, жаңа лежащий инвалидтер бар ғой, бір жылда оларға пәленбай мың памперс беретін болса, соның ит ырың қылып 50% ғана зорға береді. Қалғанын аптекасында сатады. Оның артында бір депутат тұр. Ол аптекалар, мен білетін бір депутаттың артында 3 аптекасы бар частный, 2 клиникасы бар. Поликлиникасы бар. Сосын жаңа рестораны бар, караокесі бар, казиносы бар. Сол кішігірім жаңағы 36 мың жаңа халықтың депутаты болып отыр. Бір районның. Бір аудан деп айтылады ғой енді. Шымкент қаласында 4 аудан бар. Қаратау, Еңбекші, Абай, жаңағы Әл-Фараби. Соның бір ауданының депутаты, соның өзінде сондай былық бар. Ана недегі Ақ үйде парламенттегі депутаттарды айтпағанда, жай ғана қалалық, аудандық депутаттардың өзі осы бүкіл мемлекеттен халықтың мүддесіне жұмыс жасайтын қаржының барлығын жымқырып отыр. Сондықтан бізге парламенттік республика құру керек, бөжілдеуді қою керек. Осындай жаңағы үкімет істемейді деп блогерлердің барлығына үміт артып, бүкіл блогерлерге біз өзіміз үгіт насихат жасадық. Блогерлерге халықты топтастырып, бір-бірімізге тіркеліп, мысалы үшін өзіміз салып үйреттік. Сіздер де сосын аянышты болып, жаңағы мұқтаж жандар келгеннен кейін амал жоқ, бересің енді. Бір кезде көңіліңе қарайсың, бір кезде обалын ойлайсың, бір кезде жаңағы жақсылықты ойлайсың, бере береміз. Ал мына үкіметтің басындағы отырғандар халықпен ешқандай байланыспай, олардың алдындағы халықтың алдындағы жауапкершілікті сезінбей, өзімізді күн көретін қылып, мынандай алаяқтарды жіберіп, міне бір алаяқтың өзі пәлем миллиард теңгемізді ұрлап отыр. Қалтамыздан. Бұл хотя бы үкіметтен ұрлаған жоқ қой, халықтың қалтасынан ұрлады, көрдіңіздер ма? Ал наоборот біздің ауру баламызға, басымызға баспананы үкіметтің өзі беру керек.
дұрыс па? Бұл келді да үкіметтен бізге алып беремін деп жұмыс жасаған жоқ. Халықтың өзіне алып беремін деп халықтың қалтасын тонап отыр да. Біз бұл жерде двойной кетіп отырмыз да, двойной. Сондықтан достар, басымызды біріктіруіміз керек. Халықтың ғана несін мен қазір айтып кетейінші, мен мысалы осы қанша тоқтай тұршы, осы қанша 2-3 жыл бұрын, мына қаңтардан кейін уже 5 жыл болып қалды қаңтарда. Содан кейін халықта атқан жаңағы бір военныйдың баласының омыртқасына операция жасау керек болды. Сонда жаңағы Айнұр Тұрсынбаева деген тағы бір әншілер, біріншілер халықтан ақша сұрады. Сонда ол военный, ол мемлекетте жұмыс істейтін азаматтың баласын емдетуге жаңағы ешқандай жағдай жасалмаған. Сонда ол кім үшін военный болып жүрді? Қарапайым. Қайтадан байқұс халықты атты қаңтарда олар. Ұялмай қанша айдан кейін, мына мартта ма, апрельде ма халықтың қалтасына қол салып баласын емдетті. Сонда ол жарайды бала, бірақ мемлекет не үшін? Егер даже қарамағындағы әскердегі баласын жаңағы емдете алмаса, кішкентай баланы Турцияға емдету үшін ана аферист Айнұр Тұрсынбаева халықтан ақша жинады. Ал сондай өңкей тоқалдары, сондай жаңағы аферист қалаулымның аферистерінің бәрі коуч, қайырымдылық қорынан шығып халықты алдап отыр да, жоғары жағындағы чиновниктер соны жеп отыр. Өзінің жаңағы халыққа тиесілі ақшаны солар жеп отыр. Аналар халықты алдап, халықтың қалтасына екінші рет қол сұғып, өз шемішкелеріңді өзіңе құрып отыр да сонда. Мен сонда ашуым келді, мен жаздым. Сіз неге қаңтарда жаңа халықты атасыздар, үшеу ұялмай балаңызды халықтың қалтасынан барып емдетесіздер деп. Қайда мемлекет сондағы? Айта беріңіз, Аида ханым, кешіріңіз, сөзіңізді. Сондай сатқын халықпыз ғой, сондай сатқын халықпыз да, бізді ұрып өлтіретін негізі адам жоқ. Қараңыздар, енді осындай жаңағы әншілерді, алаяқтардың бәрін біліп отырмыз да. Олар біздің ақшамызға жақсы ішіп, жақсы киіп, жақсы өмір сүріп жатыр. Балаларын жақсы жерде оқытып жатыр. Соны біліп отырып, біз соларға жаңағы қолдау білдіреміз да. Ал біз үшін сотталып, біз үшін қамалып, түрмеде жатқан Марат Жыланбаевтың балаларына, Думанның ата-анасына біз көмек бермейміз да. Бізді негізі ұрып өлтіретін адам жоқ. Көрдіңіздер ма? Біздің өзімізді Құдай ұрып қойған. Жоқ, айтып. Біз соны қарамаймыз да. Мысалы үшін Дулат Ағаділдің де шеттей, мысалы үшін бір қора баласы қалды ғой, например, деймін да. Көз алдымызда жыладық қой сол. Мысалы үшін қараңыздар, қаңтарда көк тудың арасынан, жаңағы көк түтіннің арасынан көк туымызды алып шыққан Берік Әбішев ағамыздың жағдайын айтып, 1,5 ай отырып 7 миллион теңгені зорғадан жинады, например, да. Сол кезде мына халық мына Рысбалаға берген жаңағы бір айдағы 200 миллион теңгені, 7 миллионын біз 1,5 айда зарлап жүріп, күнде видео салып, ана ауру басына оқ тиген да, есі креслі шығасы Берік ағаны алып келіп ортаға отырғызып қойып, ақша сұрағанда берген жоқ та мына халық ше. Мен содан бастап халыққа ренжігемін. Сіздер сол кезде бірақ Рысбала тарсылдатып жинап отырды, например, 2023-те миллиондарды, миллиардтарды. Енді келесіңдерді маған сбор ашып беріңізші деп отырсыздар, жаңа екеуміз қазір емханада жатырмыз деп. Қайсысын бердіңдер саяси қоғам белсендісіне? 5.000 теңге, 10.000 теңгелеріңді. Сендер үшін күресіп, біз террорист емеспіз, біз осы елдің егесіміз деп алдарыңа шығып, сендердің құқықтарыңды қорғау үшін түрмедегі жатқан саяси белсенділерге қайсысын бердіңдер? 1,5 ай отырдық. Зарлап, қазір өзі шығып жатыр Берік аға. Тағы да ем керек ол кісіге, например. Жинайсыңдар жұртқа, алаяқтарға, айына 200 миллионды. Ол тек қана нені жаңа айтып жатыр ғой, тек қана халықтың қалтасынан жейді деп. Ол жерге кеше айттыңыз ғой, мысалы, оны біз де білеміз, мысалы, қанша бизнесмендер кірсе ақша аударды налог төлемеу үшін. Мысалы, қазір мынау кісі айтып жатыр ғой, 2 баламен, 2 адам, 2 әйел, 2 баламен жатырмыз деп. Солардың мысалы пособиясы налогтан алынады. Ал ол бизнесмендер мысалы миллиондап төлейтін, мысалы егер олар бір айда
бағана ғана біреудің несін айтты ғой, как его, бір айда табатын несін 3 миллиард деп та, 3 миллиардтан қанша миллион налог түсу керек мысалы да? иә Сондай 300 миллион ең құрғанда. 300 миллион ең құрғанда. 300 миллион, ал 300 миллион налог түсу керек мысалы да. 300 миллион налогтан жаңағы балдарға, медицинаға налог бөлінеді, налогтан ақша бөлінеді. Ал ырысбалаға сондай бизнесмендер қанша миллиондап ақша аударды. Неге? соны айтып отырмын иә. Негізі Айткүл ол мысалы сіз айтасыз да, ол Назарбаев шығарды деп. Ол негізі Европада да бар. Европадағы бизнесмендер де сондай қорларға ақша аударады. Бірақ жоқ, Европада ондай жоқ. Жоқ, бар. Полный налогтан құтылмайды. Бар, бірақ полный налогтан мынандай құтылмайды. қорлар бар, ол жақта айтайыншы, қандай қорлар. Мысалы 40% қандай, иә, дұрыс айтасыз, жаңағы. Енді до конца айтып көрді. Қазір енді тоқтайыншы, мен сіз айтыстайын, сіз дұрыс не айтып жатқан жоқсыз, қандай қорлар бар. Қорлар болғанда, олар қорларды жаңағы бір ауруды зерттейтін институттар ашады, түсінесіз ба? Жаңағы мысалы бір меценат болады, барады да жаңағы не қор жасайды. Ол қорда нені ауруды емдейтін емес, ауруды зерттейтін қорлар ашады. Түсінесіз ба? Солай жасайды оны. А бізде жаңағы ауруды емдеу үшін халықтан ақша жинайды, жеке бір пациентті. Ана жерде мысалы бір рак ауру болса, соны зерттейтін институттар ашып, соған қаржы бөледі.